Қайырлы күн, құрметті әріптестер! Мен Жүнісова Гүлден Мұратовна, тарих пәні мұғалімі, педагог шебер, бірінші санатты оқу тәрбие бойынша директордың орынбасарымын. Мен сіздерге орта білім беру ұйымдарының Қазақстан тарихы пәні мұғалімдеріне арналған біліктілікті арттыру курсын ұсынамын. Курстың негізгі мақсаты: бірінші бағыт – ол Қазақстан тарихы пәні мұғалімдерінің кәсіби құзыреттерін жетілдіру. Бұл бағыт мұғалімнің тарихи білімін тереңдетуге, оқу бағдарламасын жаңартылған мазмұнға сай оқытуға, бағалау критерийлерін дұрыс қолдануға, сондай-ақ оқушының тарихи ойлау қабілетін дамытуға бағытталады. Екіншіден, заманауи білім беру технологияларын меңгеру. Қазіргі таңда тарих сабағын цифрлық платформасыз елестету қиын. Сондықтан курс барысында мұғалімдер интерактивті құралдармен, мультимедиялық ресурстармен және онлайн форматтағы бағалау тәсілдерімен жұмыс істеуді үйренеді. Бұл оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын арттырады. Келесі бағыт – әдістемелік, зерттеушілік және цифрлық дағдыларды дамыту арқылы оқыту мен тәрбиелеу сапасын арттыру. Мұнда басты назар мұғалімнің зерттеушілік мәдениетін қалыптастыруға, сыни және жобалық ойлау элементтерін сабақ процесіне енгізуге аударылады. Сонымен қатар цифрлық құзыреттілікті дамыту арқылы оқу үдерісін тиімді ұйымдастыру көзделеді. Аталған мақсаттарға жетудің нақты бағыттары мен іс-әрекеттері: ол, біріншіден, заманауи әдістер мен технологияларды меңгерту, екіншіден, кәсіби және зерттеушілік құзыреттерді дамыту, функционалдық және тарихи сауаттылықты қалыптастыру, ұлттық құндылықтар мен патриоттық тәрбиені насихаттау және шығармашылық және сыни ойлауды дамыту. Барлық міндеттер мұғалімнің кәсіби дамуы мен оқыту сапасын арттыруға бағытталған. Бағдарлама аяқталғаннан кейін сіздер әрқайсыларыңыз қолдарыңызға нақты нәтиже аласыздар. Атап айтқанда, заманауи әдістер мен технологиялар сіздің сенімді серігіңізге айналады, кәсіби және зерттеушілік әлеуетіңіз артады, функционалдық және тарихи сауаттылық оқушы тұлғасын қалыптастырудың кілті ретінде сіз оқушыларға барлық дағдылар: дерек талдау, дәлелмен сөйлеу білуді, тарихи оқиғаларды бүгінгі өмірмен байланыстыруды үйретесіздер. Ұлттық құндылықтар мен патриоттық тәрбие – сабақтың рухани өзегі. Өз даму траекторияңызды құра аласыз. Бұл бағдарлама сізге тек білім емес, жаңа көзқарас, жаңа шабыт, жаңа деңгей сыйлайды. Бүгінгі педагог – тек ақпарат жеткізуші емес, шабыттандырушы тұлға. Осы курста біз дәл сондай ұстаз болуға қадам жасаймыз.